Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандарымыз. Бізде в наличии мындай разморожатель замков бар. И кешеде көлігіміз мойкадан шыққан еді, енді кілт сыймай тұр, соны тексеріп көрейік. Так, міне басы мындай әдейі жіңішке жасалған. Кілттің личинкасына салуға. Былай саламыз да итереміз. 1 минуттың ішінде мына окошкасы еріді, мінекей. Ары қарай пока еріген жоқ. 30 минут уақыт өтті. Кілт ішіне сыйып тұр, но бірақ та әлі де бұралмайды. Бағана деген мына ішіндегі механизм қатып кілт сыймайтын болған. Так, 4 сағат өтті. 4 сағаттан кейін мұз толық еріді. Есік кілтеніп ашылып тұр.